Үлкен және кіші сандарды ықшамдап жазу дегеніміз бұл ол санды а көбейту 10-ның n дәрежесі түрінде жазу. А деген коэффициент 10 дәреженің негізі n дәреженің өзі. Бірінші қатарда үлкен сандар көрсетілген, екінші қатарда кіші сандар көрсетілген. Енді осы сандарды дәреже түріне келтіру үшін 38 көбейту 10-ның деп жазып аламыз. Кез келген бүтін санның соңында үтір болады. Осы үтірді қанша орынға алға қарай жылжытамыз, мына жерде сонша дәреже болады. 1, 2, 3 орынға жылжытсақ, 10-ның 3 дәрежесі. Тағы да бір орынға жылжытатын болсақ, 3,8 көбейту 10-ның 4 дәрежесі болады. Келесі мысал, 64 көбейту 10-ның үтір соңында 1, 2, 3, 4, 5 орынға жылжыттық, 10-ның 5 дәрежесі. Тағы да бір орынға жылжытсақ, 6,4 көбейту 10-ның 6 дәрежесі түрінде жазылады. Келесі кіші сандар. Кіші сандарда үтірді мына